сәлеметсіздер ме құрметті студенттер, электротехникалық материал тану пәні бойынша дәрісімізді жалғастырамыз. Оқитын энергетикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Махамбетов Олжас Қазыбекович. Бүгін бізде 5-ші дәріс, 5-ші лекция. Тақырыбы диэлектрлік жоғалтулар, диэлектриктердің тесілуі және электрлік беріктік. Газ тәріздес диэлектриктер, сұйық диэлектриктер. Диэлектрлік жоғалтулар. Пайдаланатын диэлектриктерде болатын еркін зарядтар электроөрісте қозғалып, электроөткізгіштікті тұрақты тоқты өткізу қабілетін тудырады. Диэлектриктердегі еркін зарядтар саны шамалы болғандықтан тоғы өте аз болады. Демек, диэлектриктің сипаты тұрақты тоққа үлкен кедергі жасау. Диэлектрлік материалдардың техникалық қолданысын анықтайтын көптеген қасиеттерінің ішіндегі ең басты электрлік қасиеттер электр өткізгіштік, поляризациялан және диэлектрлік жоғалтулар, электрлік беріктік және электрлік ескіру. Диэлектриктің электр өткізгіштігі негізінде тоқтардың екі түрімен шартталған. Ағысу тоқтары немесе абсорбциялық тоқтар және ағу тоқтары немесе өтпелі тоқтар. Заттағы байланысқан зарядтардың ағысуын поляризациялық үдерістері тепе-теңдік орнаған моментіне дейін уақыт бойынша диэлектрикте ағысу тоқтарды тудырып өтеді. 4-7 суретте электродтардың арасында қатты диэлектрлік көрсетілген. Диэлектрлік тоқ өткізетін металдық деталдармен бірге конденсаторды құрайды. Ағысу тоқтары электр өрісінің кернеулігі өзгергенде ғана өтеді. Абсорбциялық тоқтар поляризациялық үдерістермен шартталған. Тұрақты кернеу кезінде абсорбциялық тоқтар бағытын өзгертіп, тек кернеудің қосылу және ағытылу моментінде ғана пайда болады. Айнымалы кернеу кезінде материал электр өрісінде болған уақыт бойы абсорбциялық тоқтар өтеді. Электр өткізгіштікті өлшеу кезінде абсорбциялық тоқтың өтуінің аяқталуын күту керек. Әдетте 1 минутаға тең уақыт алынады. Алдарыңызда суретте диэлектрикте абсорбциялық тоқтар өту уақыты көрсетілген. Ағу тоқтары диэлектрикте еркін зарядтардың шамалы мөлшерде болуына байланысты пайда болады. Өтпелі тоқ диэлектриктің көлемінен, жүретін көлемдік ағу тоғынан және оқшаулама бетінен жүретін беттік ағу тоғынан құралады. Көлемдік ток көлемдік электр өткізгіштіктің және көлемдік кедергінің беттік ток беттік электр өткізгіштіктің және беттік кедергінің мәндерін анықтайды. Оқшауламаның көлемдік кедергісі РВ, электродтардың аумағы S, диэлектриктің қалыңдығы H болатын болса, көлемдік меншіктік кедергі РВ келесідей формулаға тең болады. Ал оқшауламаның беттік кедергісі RS, электродтың ені D, электродтардың арасы L болатын болса, беттік меншіктік кедергі RS 4:2-дегі формуладай болады. Абсорбциялық тоқтардың өшу уақыты уақыттың тұрақтысымен бағаланады. Ол тауға тең, формуласы 4:3-дегідей болады. Қалыңдығы H және аумағы S үлгіні алатын болсақ, оқшауламаның кедергісі R келесідей формулаға тең болады. Сыйымдылығы S 4:5 формуладағыдай болады. Кедергі мен сыйымдылықтың теңдеулердегі мәндерін теңдеуге қойсақ, тау тең, тау нулевое тең, R көбейтілген C ол тең, R көбейтілген E нулевое. Немесе эпсилон нулевое. Сонымен уақыт тұрақтысы материалдың тек қасиеттермен анықталады және геометриялық өлшемдеріне тәуелді емес.
Түсіп тұрған кернеу әсерінен диэлектрикпен жұтылатын қуат диэлектрлік жоғалтулар деп аталады. Қуат жоғалтулары электроөткізгіштік және баяу поляризациялардан пайда болады. Электродтарының арасында диэлектрик орналасқан конденсаторды тұрақты кернеуге қосқанда, ол арқылы уақыт бойынша азаятын тоқ өтеді. Атомда, иондарда және молекулаларда электронды қабыршақтарының ағысуы, яғни тез серпінді поляризациялар тұрақтану үдерісінен ағысу тоғы пайда болады. Ол 10-ның минус 16 дәрежесі, 10-ның минус 15 дәрежесі секунд аралығында басылады. Сондықтан диэлектрикте энергия шашылуына әкелмейді. Диэлектрикте уақыт бірлігінде шашырайтын және диэлектриктің қызуын тудыратын энергияны диэлектрлік жоғалтулар деп атайды. Диэлектрикте электроөткізгіштік үдеріс кезіндегі еркін зарядтар орын ауыстыруын өтпелі тоқ пайда болады. Және ол өткізгіштегі джоульдік жоғалтуларға аналогиялық жоғалтуларды тудырады. Жоғалтулары бар диэлектриктің эквивалентті сұлбасы параллель қосылған конденсатор мен жоғалтулар кедергісі арқылы кескінделеді. Алдарыңызда суретте диэлектриктің эквивалентті сұлбасы көрсетілген. Айнымалы кернеуге қосылған диэлектригі бар конденсатордан өтетін тоқтардың векторлық диаграммасында тоқ сыйымдылықты тоқ кернеуді фаза бойынша 90% градусқа озады. Сондықтан ол диэлектрикте қуат жоғалтуын тудырмайды. Тұрақтану үдерісі энергия жоғалтуымен байланысқан поляризациялардан пайда болатын абсорбция тоғы екі реактивті абсорбциялық және активті абсорбциялық құраушылардан тұрады. Өтпелі тоқ әсер етіп тұрған кернеумен фаза бойынша сәйкес келеді. Суммалық тоқтың реактивті формуласы и реактивті тең ИЦ плюс ИРА. Және активті ол ИА тең ИАА көбейтілген өтпелі деген сөз. Құраушылары бар және тоқ кернеуді 90 градус бұрышқа озады. Сыйымдылық тізбектегі тоқ пен кернеудің арасындағы фазалық ағысу бұрышын 90 градусқа дейін толтыратын сигма бұрыш диэлектрлік жоғалтулар бұрышы деп аталады. Тоқтардың векторлық диаграммасына сәйкес танген сигма ол тең ИА бөлінген ИР. Танген сигма бұл диэлектрлік жоғалтулар бұрышының тангенсі. Айнымалы тең кернеуді диэлектриктің қасиетін сипаттайтын маңызды параметр. Жоғары жиіліктер және жоғары кернеулер техникасында қолданатын диэлектриктер үшін диэлектрлік жоғалтулар бұрышының тангенсінің мәні 10-ның минус 4 және 10-ның минус 3. Үштен артық болмау керек. Жауаптылығын салыстырғанда аздау жағдайдағы жұмысқа арналған диэлектриктердің танген сигма мәні үлкендеу болуы мүмкін. Диэлектриктердің тесілуі және электрлік беріктік. Оқшауламаға әсер етіп тұрған кернеудің өсіп кету салдарынан диэлектриктегі электр өрісінің кернеулігі кейбір критикалық мәннен асып кетсе, диэлектрик өзінің электр оқшаулағыш қасиеттерін жоғалтады. Диэлектриктен өтетін өтпелі тоқ күрт жоғарылайды, ал диэлектриктің кедергісі өте төмен мәнге түсуіне байланысты электродтардың қысқаша тұйықталуы пайда болады. Бұл құбылыс диэлектриктердің тесілуі деп аталады. Тесілу моментіндегі кернеу, тесілу кернеуі, электр өрісінің кернеулігі, электрлік беріктік деп аталады. Оқшауламада тесілуден кейін келесі өзгерістер байқалады. Тесілу орнында
ұшқын энергия көзінің қуаты үлкен болса, тіпті электр доға да пайда болады. Доғаның әсерінен диэлектриктің, электродтардың балқу, жану, жарылуы орын алады. Тесілген қатты диэлектрикте тесілу орны балқыған, жанған тесік болады. Осындай қатты оқшаулама үлгісіне қайталап кернеуді қосса, бірінші тесілу кернеуімен салыстырғанда тесілуі төмен мәнді кернеуде өтеді. Газ тәріздес және сұйық диэлектриктердің тесілуінде кернеуді ағытқаннан кейін тесілген орын бірінші мәнін қайта орнына келтіреді. Өйткені тесілу үдерісіндегі қираған бөлшектер орналасқан көлемге газдар мен сұйықтардың атомдары, молекулалары лезде диффузияланады. Электрлік оқшауламаның тесілуі біртекті электр өрісте өтетін болса, электрлік беріктік е тесілуі, то есть тен тесілу кернеуі бөлінген H. H мұндағы электродтардың ара қашықтығы, оқшаулама қалыңдығы метрмен өлшенеді. Тесілу кернеуі киловольт. Электриктің қалыңдығы миллиметр, электрлік беріктік киловольт бөлінген миллиметр. Сондықтан оның 6 дәрежесі вольт бөлінген метр, ол тең 1 мегавольт бөлінген метрге тең. Ол келесі де 1 киловольт бөлінген миллиметрге тең болады. Газдардағы тесілу. Газдардағы тесілу себебі аз мөлшердегі оң және теріс иондар мен электрондардың болуы. Зарядталған бөлшек электр өрісте қосымша энергияға ие болады. Иондау энергиясына V тең Q көбейтілген U лямбда. Бұндағы Q заряд U лямбда еркін жүгіру ұзындығындағы кернеу түсу. Өріс жеткілікті біртекті болса, U лямбда тең E көбейтілген лямбда. E өрістің кернеулігі, ал U лямбда бөлшектің қақтығысыз өткен орта жолы. Осыдан электронның кинетикалық энергиясы V тең E көбейтілген Q көбейтілген лямбда. Молекулалармен қақтығысқан зарядталған бөлшектер оларға өзінің энергиясын береді. Қосымша энергия өте үлкен болатын болса, молекулалар иондануы мүмкін. Иондану ол электрондар және оң иондарға адырауы. Газдар үшін электрлік беріктік және тесілу кернеуі электродтардың ара қашықтығы және олардың конфигурациясына тәуелді. Ауа үшін 50 герц жиілікте электрлік беріктік және тесілу кернеуі электродтардың арасындағы сантиметрмен өлшенген қашықтық мәндері 1/4 кестеде келтірілген. Жиілігі 50 герц синусоидалды кернеуде бір текті электр өрістегі электродтардың арасы 1 сантиметр құрайтын болса, және бір қалыпты атмосфералық жағдайда максималды кернеу бойынша есептелінген ауан электр беріктігі 31 киловольт сантиметрге тең. Орта кернеу бойынша есептелінген 21 киловольт сантиметр. Сұйық диэлектриктердегі тесілу. Газдармен салыстырғанда сұйық диэлектриктердің электрлік беріктігі жоғары болады. Сұйық диэлектриктердің электрлік беріктігі жоғары болатыны газдардағы зарядтардың еркін жүгіру ұзындығына қарағанда сұйықтарда еркін жүгіру ұзындығы аз болады. Сұйық диэлектриктердегі тесілу механизмі сұйықтың тазалығымен өте байланысты. Қоспалар ретінде сұйық диэлектриктерде су, газдар және ұсақ қатты бөлшектер болады. Осылар болуының нәтижесінде иондану және жылу үдерістері жүреді. Судың полярлы молекулалары электр өрістің әсерінен әр түрлі аттас ұштарымен өзара қосылып, бір тізбекке тұрып, жоғары өткізгіштікті туғызады.
Қоспалардың болуы кез келген жағдайда сұйық диэлектриктердің электрлік беріктігін төмендетеді. Теслу пайда болуын түсіндіретін бірнеше теориясы бар. Жылу теориясы сұйықтың қайнап және электродтар арасында газды көпір пайда болып, сұйық диэлектриктердегі теслуді белгілі жерлерді ағу тоқтарының қыздыруымен түсіндіреді. Иондану теслу теориясы газардың теслу теориясына тәріздес. Таза электрлік теслу теориясы өткізгіштіктің өсіп кетуін электрод металдарынан электрондардың жұлынып алуымен түсіндіреді. Тазартылған сұйық диэлектриктердің электрлік беріктігі 1000 кВт бөлінген сантиметрге жетеді. Мұндай күшті электр өрістерде теслуге әкелетін катодтан электрондардың шығуы болуы мүмкін. Тазалықтың жоғары дәрежесін сақтау қиындықтарына байланысты, ерекше тазартылған сұйық диэлектриктер өндірістік маңызы жоқ. Қатты диэлектриктердегі теслу. Қатты диэлектриктерде теслудің үш түрі болуы мүмкін. Электрлі жылу, электрлі химиялық және таза электрлік. Температураның өсуі диэлектрлік жоғалтулар өсуіне әкеледі. Диэлектриктің ішкі көлемінде жылулық тепе-теңдік орнамаса, ұзақ әсер етіп тұрған кернеу кезінде диэлектрик бұзылуы мүмкін. Электр өрісте қатты қызуына байланысты материал жарылады, балқиды. Осының салдарынан электродтар қысқа тұйықталады. Электрлі жылу теслу орын алады. Электрлік химиялық теслу электр өрістегі диэлектрикте структурасындағы өзгерістерімен байланысты. Ошауламаның ескіруіне әкелетін электролиттік үдерістер уақыт өткен сайын диэлектрикті ескіртеді. Электрлік теслу көбінесе электр өрістің жоғары 10-6 дәрежесі вольт бөлген сантиметр кернеулігі кезінде диэлектрикте қосымша электронды электр өткізгіштік пайда болған жағдайда өтеді. Аз ағу тоқтары қыздырмайды. Электр өрістегі бөлек электрондар қосымша энергияны қабылдап, жоғары жылдамдықпен қозғалып, диэлектриктің молекулаларын иондандырады. Газ тәріздес диэлектриктер. Газдардың ең маңызды қасиеті разрядтан кейін өздерінің электрлік беріктігін қалпына келтіру қабілеті. Электрлік оқшаулама ретінде ауадан басқа 2-3 атомды газдар азот, сутегі, көмір қышқылды газды кен қолданады. Осы газдардың кәдімгі жағдайда электрлік беріктіктері бір-бірінен айырмашылығы аз. Азоттың электрлік беріктігі ауанікімен бірдей, және құрамда материалдарды толықтыру әсер ететін оттегі болмағандықтан, ауаның орнына жиі газды конденсаторларды толтыру үшін, және де тағы да басқа мақсаттар үшін қолданады. Сутегі ауадан электрлік беріктігі бойынша қалыс қалады, бірақ ол жоғары жылу өткізгіштігімен және жылу сыйымдылығымен сипатталады. Ол электр оқшаулағыш және салқындатушы орта ретінде әрі турбогенераторларда пайдаланады. Өйткені сутегімен салқындату машинаның қуатын және оның пайдалы әсер коэффициентін өсіруге мүмкіндік береді. Сутегімен циркуляциялық салқындату машинаның герметизациясын қажет етеді. Машинаның ішінде атмосфералықтан артық қысым сақталады. Бұл іс-шаралар машинаның ішіне ауаның кірмеуіне арналған. Өйткені сутегінің ауа мен қоспасы жарылысқа әкеледі. Сутегінің біртіндеп азаюын баллондар арқылы толтырып отырады. Тотықтыратын ауаның жоқтығынан машина орамдықтарының органикалық оқшауламасының ескіруі баяулайды. Және машинаның ішінде қысқа тұйықталу кезінде өрт қаупі болмайды. 4-2 кеседе газ тәріздес диэлектриктердің негізгі параметрлері көрсетілген.
Мен температуралар алу үшін қатты көмірлі ангидрит құрғақ мұз кен қолданады. Йондануға көбірек энергия қажет ететін галогендері құрамында бар газарын электрлік беріктігі ауанікінен 2,5 есе үлкен. Осы қосылыстар ішінде ең танымал элегаз. Электрлік газ SF6 формуласы. Элегаз ауадан шамамен 5 есе ауыр және қайнаудың төмен температурасына ие. Элегаз олу емес, химиялық тұрақты. 2 мегапаскал қысымына дейін сығылуы мүмкін. Үлкен қысымда жұмыс істейтін артықшылығы. 800 градус Цельсий температураға дейін ыдырамайды. Өрт қауіпсіздік талаптары қойылған жағдайда элегазды күштік трансформаторларда пайдалану тиімді. Осындай трансформаторлар Жапонияда аз мөлшерлерде қолдануда. АКШ-та элегаздың мәжбүрлі циркуляциясын қолданатын трансформаторлардың бөлек үлгілері жасалынған. Бірақ бұл жағдайда трансформаторлардың конструкциясы күрделінеді және оның жұмысын сенімділігі төмендейді. Дихлорфтурметан, фреон, оның электрлік беріктігі элегаздікіне жақын, бірақ қайнау температурасы тек 30,5 градус Цельсий, және қалыпты температурада сұйылтусыз тек 0,16 мегапаскал қысымына дейін сығылуы мүмкін. Фреон кейбір қатты органикалық электр оқшаулағыш материалдардың коррозиясын туғызады. Сутегінің атомдары фтордың атомдарымен алмастырылған перфторланған көмір сутегілер. SF4, S2F6, S3F8, S4F10 газдарда C7F8, C7F16, C14F14 сұйықтар болады. Бұл газдардың электрлік беріктігі ауанікінен 6 есе үлкен. Осы газдардың шамалы қоспасы ауаның электрлік беріктігін жоғарылататындығы кейбір жоғары кернеулі электрлік құрылғыларда пайдаланады. Инертті газдар жоғары вольттік техникада қолданыс тапты. Мысалы, доға сөндіргіш қабілетін күшейту үшін жоғары берікті қысылған газдарға қоспа ретінде гелий пайдаланады. Инертті газдар разрядтаушы газы конденсаторларда пайдаланады. Сұйық диэлектриктер. Сұйық диэлектриктер электрлік беріктігін жоғарылату және конвекция үдерісінде жылуды басқа жаққа бағыттау мақсатында трансформаторлардың, конденсаторлардың, кабельдердің электрлік оқшауламасын сіңіру үшін майлы ажыратқыштарда доға сөндіруге арналған. Сұйық диэлектриктер химиялық табиғаты бойынша мұнайлы майлар және синтетикалық сұйықтар болып бөлінеді. Мұнайлы майларға трансформатор, конденсатор, кабельдің майларын жатқызамыз. Ал синтетикалық сұйықтықтарға хлорланған және фторланған көмір сутегілер, кремний және фтор органикалық сұйықтар жатқызамыз. Мұнайлы минералды майлар мұнайды фракциялық бөлу арқылы алынады. Қолданысқа жарамды трансформатор майын алу үшін мұнайдан жеңіл мұнай өнімдерін бензин, керосин, лигроинді бөлгеннен кейін қалған майлы дистиллятты тазалайды. Дистиллятты күкірт қышқылымен тазалайды. Сілте арқылы нейтрализация өткізеді. Сумен шайып 75-80 градус Цельсий температурасында кептіреді. Механикалық қоспалардан тазалау үшін адсорбенттен фильтрлейді. Пайдаланбаған трансформатор майы ашық сары түсті болады. Ұзақ тазалаудан өткен майдың түсі ашық түсті бола түседі. Эксплуатациядан өткен майлар тотығу өнімдері болғандықтан қаралау түсті болады. Конденсатор майын жоғары сапалы мұнайдан немесе трансформатор майды
адсорбенттермен қосымша тазалау арқылы алады. Конденсатор майын қышқыл және сілтемен тазалау операциясы дәл трансформатор майы үшіндегідей тек ұзақ және ұқыпты жасалынады. Мұнайлы майлар жанғыш сұйықтар болғандықтан, олар үлкен өрт қауіпін тудырады. Өрт қауіпі газ буы жарқылдау температурасымен бағаланады. Трансформатор майы буларын ауамен қоспада жарқылдау температурасы 135-140 градус Цельсийден төмен болмау керек. Трансформатор майы жоғары кернеулі майлы ажыратқыштарда пайдаланған жағдайда майдың маңызды параметрі суықтан салқындау температурасы болады. Май осы электр маңызды электр аппараттарда доғаның каналын салқындату үшін және контакттарды ажырату моментінде доғаны тез сөндіруге қызмет етеді. Әдетте трансформатор майының салқындау температурасы шамамен минус 45 градус Цельсий. Ал арнайы солтүстіктегі ашық қосалқы станциялардағы жұмысқа арналған арктикалық майдың салқындау температурасы 70 градус Цельсий. Маңызды сипаттаманың бірі 20 және 50 градус температурада кинематикалық тұтқырлық. Өйткені тұтқырлық өссе трансформатордың орамдықтарының және магнит сымынан жылудың басқа жаққа кетуі нашарлайды. Сондықтан электрлі оқшауламаның қызмет ететін уақыты қысқарады. Майға батып тұрған трансформатордың орамдықтарының және магнит сымынан жылудың басқа бағытта әкету майдың қабілеті қалыпты температурадағы меншікті жылу сыйымдылығына және жылу өткізгіштік коэффициентіне тәуелді. Май ауамен салыстырғанда жылуды 28 есе жақсы кетіреді. Майдың тангенсі 20 градус Цельсий температурада 0,003-ден және 50 градус температурада 0,025-ден жоғары болмау керек. Майдағы судың болуынан электрлік беріктік көп тәуелді. Майдағы су эмульсия түрінде болса, яғни кернеулігі үлкен жерлерге тартылатын ұсақ тамшылар түрінде, осы жерде тесілу дами бастайды. Судың суспензиядан молекулалы ерітілген күйіне өтуін айтады. Майдың диэлектрлік өтімділігі 2,2. Судың 80. Сондықтан судың тамшылары үлкен кернеулікті жерлерге жиналып тесілу басталуына себеп болады. 4-3 кеседе судың мөлшеріне байланысты майдың электрлік беріктігінің мөлшерлері көрсетілген. Эксплуатация кезінде майдың электрлік беріктігі 4-3 кеседе көрсетілген мәндерден төмен болмау керек. Пайдаланғаннан кейін май өзін сипаттамаларынан төмендетеді, ескіреді. Май ескіргенде қараяды. Кірлететін қоспалар пайда болады. Еритін қоспалар электрлік беріктікті төмендетеді. Ерімейтіндер түбінде және тоқ өтетін бөліктердің бетінде тұнып жылудың кетіруін азайтады. Майдың ескіруінің себептері. Біріншісі ол ауаның әсері, өттегімен тотығу. Келесі температураның көтерілуі. Ескіру катализаторлары. Мыс, мырышпен жанасуы. Жарық әсері. Жоғары кернеулікті электр өрістің әсері. Майдың ескіру оған ингибиторларды қосқанда баяулайды. Ионолды қосу майдың ескіруін 2-3 есе баяулатады. 4-3 кеседе майдың электрлік беріктігінің жұмыстық мәндері келтірілген. Конденсатор майын қағазды конденсатор үшін қолданады. Конденсатор майы трансформатор майынан тазалаудың жоғарылау дәрежесімен ерекшеленеді. Жоғалтулар бұрышының тангенсі 100 градус Цельсийде 0,005
мыңнан бестен үлкен болмау керек. Жиілігі 50 герц. Және жиілігі 1 килогерц 0,002-ден аспау керек. Электрлік беріктік 20 киловольт бөлінген миллиметр төмен болмау керек. 35 киловольт кернеулерге күштік кабельдерде қағаз оқшаулама үшін кабельдік майлар пайдаланады. Тұтқырлығы аз майларға 10-35% мөлшерінде кабель маркасына байланысты канифоль қосылады. Жұмыстық кернеуі 110 киловольт және одан жоғары кабельдер май толтырылып жасалады. Кабельдің ұзындық бойымен немесе тармақтың ішінде бір тармақты бір сымды кабельде немесе тармақтар арасында оларға үш тармақты кабельде үнемі артық қысымдағы тұтқырлығы аз маймен толтырылған канулдар өтеді. Осылайша оқшаулама ішінде бос орын пайда болған қауіпінде, мысалы жылу режимі өзгергенде майлы каналдан оқшауламаның сіңіруі жүріп отырады. Маймен толтырылған кабельдердің негізгі оқшауламасы сол маймен сіңірілген қағаздық орам. Бос орындарда маймен сіңіруі жүрмеген 110 киловольт кернеулі кабельдердегі жұмыстық кернеуліктер оқшауламаны бұзатын иондауды қоздырады. Синтетикалық сұйық диэлектриктер. Бұл электр оқшаулағыш материалдар кейбір жағынан мұнайлы майлардан асып түседі. Ең біріншіден бұлар жанбайтын заттар. Сондықтан оларды қолдану толығымен өрт қауіпсіздігіне гарантия береді. Өте үлкен жылу жүктеме және электр өрісінің кернеулігінде жоғары вольттік электрлі аппараттардың ұзақ және сенімді жұмысын қамтылу керек жағдайда өрт және жарылыс қауіпті ортада пайдаланады. Қолданысы электронды аппаратураның блоктары орналасатын герметизацияланған қалбырларды толтыру. Бұл сұйықтардың тангенсі аз, гигроскопиялығы төмен және қыздырылу беріктігі жоғары. Көмір сутегінің молекулаларында сутегінің атомдарын біразын немесе бәрін хлор атомдарымен алмастыру арқылы хлорланған көмір сутегілер алынады. Мысалы C6H5 дифенилді хлорландыру арқылы пентахлор дифенилді алады. Оның диэлектрлік өтімділігі 5-ке тең. Маймен салыстырғанда 2 есе көп. Тангенсі 0,0025. Қағазды конденсаторлардың өндірісінде пайдалану конденсаторлардың көлемін 2 есе азайтады. Тұтқырлығы үлкен болғандықтан трансформаторларға құюға жарамайды. Майлы ажыратқыштарға да жарамайды. Өйткені доғаны басқанда диэлектрикте электр өткізгіштігін жоғарылататын көп күйе пайда болады. Трансформаторлар үшін тұтқырлығы аздау сафтол пайдаланады. Хлорланған дифенилдер негізіндегі сұйықтардың бәрі улы және биологиялық зиянды қосылыстар. Эксплуатацияда әлі де қолданса да оларды пайдалану шектелген. Кремний органикалық қосылыстар улы емес және экологиялық таза. Кремнийдің атомымен тікелей байланысқан радикалдың құрылымына байланысты кремний органикалық сұйықтардың атаулары төмендегідей болады. Полиметилсилоксан, полиэтилсилоксан, полифенилсилоксан, полиметилфенилсилоксан. Осы сұйықтар буларының жарқылдау температурасы 300 градус Цельсий, салқындау температурасы -60 градус Цельсий. Жарқылдау температурасынан жоғары температурада бұл сұйықтар ашық отпен контактсыз өзінен өзі жанады. Диэлектрлік сипаттамалары бойынша полярлы емес диэлектриктерге жақын тангенс сигма тең 2 көбейтілген оның -4 дәрежесі.
и эпсилон тең 2,14. Ро тең оның 12 дәрежесі 10 көбейтілген метр. Кернеуі 45 киловольттан үлкен. Импульсты трансформаторлар, арнайы конденсаторлар, радио және электронды аппаратурада пайдаланады. Фтурорганикалық қосылыстар жанбайтындығымен жоғары химиялық, тотығу және термиялық тұрақтылықпен ерекшеленеді. Химиялық құрамы бойынша сутегінің атомдары фтор немесе хлор, хлорфтурорганикалық қосылыстар атомдарымен бөлікті немесе толық алмастырылған көмірсутегілер, аминдер, эфирлер болып табылады. Кремнеорганикалық қосылыстар және фтурорганикалық қосылыстар хлорланған сұйықтардан қымбат, хлорланған сұйықтар майлардан қымбат болады. Хладон шағын трансформаторлар, электронды қондырғылардың блоктар және басқа электрлік аппараттарды толтыруға арналған. Сұйық диэлектриктердің басқа түрлері үшін жұмыстық температуралар жоғары болған жағдайда пайдаланады. Қосылыс полярлы емес. Тангенсі 0,0004. Эпсилон тең 2,5. Ро оның 14 дәрежесі 10 метр. Кернеуі 28 бен 49 киловольт арасында. Хладондардың ауамен қоспасы жарылыс қауіпсіз. Хладондар улы емес деп саналады. Бірақ олардың буларына толған үй жайларды жылы қанды жануарлардың тұншығудан өлуі мүмкін. Жоғары температураларда хладондар улы заттар бөліп адырайды. Назарларыңызға рахмет.